Армордақтағы эфирде жаңалықтар уақыты бүгінгі күннің елеулі оқиғалар легімен алдағы жарты сағатты таныстыратын боламын. Студияда мен Нұрлан Пайызов, алдымен аңдатпа. Қазақстанда бензин мен дизель отынының 2 аптаға жететін қоры қалды. Үкімет басшысы жанар жағармай мәселесі бойынша тұрақты жұмыс комиссиясын құратын мәлім етті. Мектепке жол акциясы жалғасуда. Аманаттықтар 30 баланы қажетті оқу құралымен қамтыды. Балалар жылына тарту, Түркістанда ашық аспан аясында демалыс орталығы ашылды. Алтынға бергісіз Алаша, 3-ші мегаполисте Алаша этнофестивалі басталды. Алдымен маңыздысынан бастайық, Қазақстанда бензин мен дизель отынының 2 аптаға жететін қоры ғана қалды. Бұл жөнінде энергетика министрі Болат Ақшолақов мәлім етті. Ведомство жетекшісінің ақпаратына сай, АИ-92 маркалы бензиннің қазір 180 мың тоннасы бар, ал дизель болса 228 мың тонна қалыпты. Қазір бензин бойынша жанар жағармай бекеттерінде ахуал тұрақты, ал дизельдік отынның жағдайы қиындау болып тұр. Қазір бірқатар бекеттерде сату бойынша шектеулер қойылған. Мұнай өңдеу зауыттары отанды қажетті мөлшерде өндірсе, логистика жағынан қиындықтар туындап отыр, деді министр. Яғни цистерна вагондар діттеген жерлеріне уақытында жете алмауда. Сондықтан барлық логистикалық тізбектердің және әрі үйлесімді жұмыс істеуі қажет екендігі айтуда. Осы ретте үкімет басшысы Әлихан Смайылов Қазмұнайгаз бен Қазақстан темір жолы компаниялары мен жауапты мемлекеттік орган басшыларына жағдайды қалыпқа келтіруді жеткізді. Қазір елде дизельді талонмен және картамен сату байқалады. Сондай-ақ үкімет басшысы жаңа редакцияға мұнай өнімдерін бөлшек саудада өткізуге шекті бағаларды белгілеу туралы бұйрық қабылдап, 22 тамызда күшіне енгенін атап өтті. Бұйрыққа сәйкес бағалар сараланады. Жүргізуші куәлігі болғанда жағдайда лимит тәуелдігіне қолданыстағы бағасы 230-260 теңге болатын 100 литр дизель отын құрайды. Жүргізуші куәлігі мен техпаспорт болған кезде жүк көлігі үшін лимит тәуелдігіне 300 литр болады. Қалған адамдар тобына сондай-ақ көрсетілген көлемдерден жоғары дизель отына 450 теңгеден беріледі екен. Осы кезде үкімет басшысы жанар жағармай мәселесі бойынша тұрақты жұмыс комиссиясын құратынын мәлім етті. Жанар жағармай бағасы негізсіз көтерілген жағдайда тиісті ден қою шараларын қабылдау қажет. Сондай-ақ ол индустрия министрлігі, Қазмұнайгаз және Қазақстан темір жолы компаниялары мұнай өңдеу зауыттарынан мұнай өнімдерін уақытылы жіберуді қамтамасыз ету бойынша шаралар қабылдау қажеттігін баса айтты. Ал цифрлық даму және энергетика министрліктері дизель отынын сатудың тәуліктік лимиттерін бақылау жөніндегі ақпараттық жүйені тез арада жетілдіруді тапсырды. Энергетика министрлігі өңір әкімдіктерімен бірлесіп егін орағы кезінде шаруаларды жанар жағармай мен уақытылы қамтамасыз ету мәселесін тұрақты бақылауда ұстау қажеттігін де ескертті. Өзге де тақырыппен сабақтаймыз. Жаңа оқу жылының басталуына аз уақыт қалды. 3-ші мегаполисте мектепке жол қайырымдылық акциясы жалғасын табуда. Бұл жолы Аманат партиясы Қаратау аудандық филиалы Исфиджа бастауыш партиясының төрағасы бастаған топ Сайрам елді мекеніндегі 30 баланы қуантты. Балаларға мектепке қажетті кеңсе тауарларын таратты. Қаратау ауданында 2000-ға жуық көпбалалы және тұрмысы төмен отбасы бар. Мектепке жол акциясы аясында оларға қайырымды жандардың есебінен оқуға қажетті құрал жабдықтар берілуде. Аманат партиясы Қаратау аудандық филиалы Исфиджа бастауыш партиясының төрағасы Тахирбек Нишанбаев Сайрам елді мекенінде 30 балаға мектепке қажетті кеңсе тауарларын үлестірді. Балалар жылыға орай, жәнде мұны балалардың мектепке жақсы рухпен барып, әріне ішімізде аз қамытылған отбасылар да бар, әлімет туман отбасыларымыз да бар. Соларға біз өз тарапымыздан көңіл аударып, балаларын сол мектепке дайында батырмыз. Бізге мұны балалар қуанғаны біздің мақтанышымыз. Балалар қуанса, біз қуанамыз. Но балалар біздің келешегіміз, біздің болашағымыз, біздің соларға патриоттық рухта тәрбие беру біздің мақсатымыз. Аудандағы біздің Исфиджа бастауыш партия ұжымының мүшелері сол мектептегі оқушыларға, аз қамтылған оқушыларға 30 балаға мектепке баратын мынау сумка, рюкзак және оның ішінде сол құрал жабдықтар мен біз мынау соларды апердік. Ішінде мектепке керек заттар бәрі. Іс-шара Сайрам мәдениет үйінде ұйымдастырылды. Мұнда елді мекендегі бірнеше мектептен оқушылар жиналды. Хамза атындағы нөмірі 108-ші мектептен 3 оқушы келіпті. Оқу орнының қызметкерлері қайырымды жандардың арқасында мұқтаж отбасы балалары мектепке дайын отыр дейді. Аманат партиясынан аз қамтылған отбасыларына көмек көрсетуге Нишанбаев
Zahirbek ağay kol körsötü deken. Soğan bizim mektepten 3 okuşu alıp geldik. 3 okuşuğa oku kural jabdıktar berildi. Okuşlarımız Kuday Kalası Mektep Köşü akciyası ayasında kömek aldı. Okuşlarımız mektepke dayın deb oylaym. Osunday kayrımdı jandardın arkasında köptegen az kamtamasız etilgen otbasılarga kömek körsetilip mektepke dayın bolup oku kuraldıktı men jabdıktalıp otur. Қазіргі таңда Қаратау ауданында 200-ге жуық балаға мектепке қажетті оқу құралдары үлестірілген. Айта өтейік, мектепке жол акциясы қыркүйектің 30-ына дейін жалғасады деп күтілуде. Нұрлан Пайызов, Айбек Бекбау, Нысанбек Ахмет, Нар Ньюс. Білім саласына қатысты тағы бір жаңалық. Шымкентте алғаш рет ұлттық құндылықты дәріптейтін бастауыш мектеп ашылды. Жас көшбасшылар академиясы жекеменшік мектебі оқушыларға тек қазақ тілінде білім береді. Ұлттық педагогикаға негізделген білім ошағында кәсіптік ой, сөз өнері, робототехника, тоғызқұмалақ сынды қосымша үйірмемен де қамтылған. 300 орындық мектепке тәжірибесі жоғары ұстаздар жұмысқа тартылған дейді кәсіпкерлер. Жас көшбасшылар академиясы бастауыш мектебі ұлттық құндылықты дәріптеуге негізделген. Шаһарда мұндай мазмұндағы білім ошағы алғаш рет ашылып отыр дейді кәсіпкер. 300 орынға шақталған мектепте тек қазақ тілінде білім беретін сыныптар ашылған. 4 қабатты ғимараттағы бөлмелер қажетті құрал-жабдықпен толық қамтылып, арнайы лицензияға да ие болыпты. Қазақ қазақ болып қалу керек. Қазір президентіміздің өзі ұлттық құндылықтарға қазақтың бұрынғы жаңағы салт-дәстүріне үлкен көңіл бөліп отыр. Сондықтан да мектеп жас көшбасшылар академиясы ұлттық құндылық пен ұлттық тәрбиеге негізделген. Қасымда сынау Алматы білім беру институтыменен бірлесе отырып концепциясын жасадық. Мектеп тек қана біліммен емес, жаңағы Қазақстан Республикалық білім министрлігінің бекітілген біліммен емес, сонымен бірге кәсіптік ой, сөз өнері, Латвиядан әріптесім келді, Максим деген робототехника, тоғызқұмалақпенен, шахматпенен қамтимыз оқушыларды. Жаңа оқу жылында 21 жеке меншік мектеп ерегілігіне беріледі. Білім саласында кәсіп бастағандарға мемлекеттен берілетін қолдау да жоғары дейді қаланың бас ұстазы. Сөзінше су жаңа ғимарат тұрғызып, мектеп ашқан кәсіпкерге 8 жылдың ішінде оған жұмсаған шығыны ел қазынасынан толық өтеледі. Сондай-ақ мектепте білім алатын әр балаға жан басына қаржыландыру есебінен қаражат бөлінеді. Ал дайын ғимаратқа жөндеу жүргізіп, білім ошағын ашса, шығынның 50% қайтарылады екен. Жанат Тәжиева жеке меншік мектептің ашылуы білім ошағының тапшылығы сынды мәселені жоюға сеп болуда екенін айтады. 1000 мектеп бағдарламасының ішінде дәл Шымкент қаласынан 101 мектеп еніп отыр. 101 мектептердің іштерінде мемлекеттен салынатын 101 мектептің 52-сі мемлекеттің есебінен салынса, қалған мекемелер осы жекеменшік инвесторлар есебінен қолдау тауып отқан жағдайлары бар. Ең жақсысы ата-аналардың бұл қалтасына көп ұрмай тиімді бағалар мен тұсқайта балаларын қалдырған жағдайда қосымша күнге ғана ақы төлеумен шектеліп отырған осындай халық үшін жасалған мектептер бүгінгі таңда өте жақсы ашылуда. Бір айтарымыз осы жеке кәсіпкерлерге алғысымыз шексіз. Көптеген жеке кәсіпкерлер өздерінің пайдасын басқалайда бір жаңағы басқалайда бір кәсіптерге шатын болса, ал білім ордасын ашқан кәсіпкерлерге сәттілік тілейміз. Айта кетсек, биыл Бауыржан Момышұлы атындағы мектеп түлектерінің барлығы грант иегері атанған болатын. Кәсіпкердің сөзінше аталған білім ошағында білім берген ұстаздар дәл осы бастауыш мектепке тартылған. Бұдан өзге 25 жылдан жоғары еңбек өтілі бар мұғалімдер жұмыс істейді екен. Алдағы уақытта бастауыш мектептің қаладағы өзге шағын ауданнан бөлімшесін ашу көзделіп отыр. Айта кетсек, жан басына қаржыландыру есебінен оқушылар мемлекеттік стандарттағы білімді тегін ала алады. Азиза Мадияр, Нұрлан Пайызов, Айбек Бекбау, Нар Ньюс. Шығарымды жақан жаңалықтар толықтыратын болады, ал одан кейін Түркістан облысында ауыл шаруашылығы саласында жеткен жетістіктер туралы айтарымыз бар, арнада қалыңыз. Азияның шығысында Жапония және Корея нарығында сұйытылған табиғи газдың қазан айында жеткізілетін 1000 текше метрі 59 долларға дейін көтерілді. Bloomberg агенттігінің мәліметіне қарағанда қос мемлекеттің де қоймалары босауға жақын, өйткені биылғы жаз ыстық әрі құрғақ болды. Мұздатқыш салқындатқыштарға қажетті энергия өндіру үшін көп газға жағылады. Енді бұл елдер қыстың қамына кіріспек. Қазірдің өзінде жапондық, корейлік және тайвандық ірі газ тасымалдаушылар өнімді жеткізіп беретін компания іздеп әлек. Яғни нарықта газ шығарушыға талас
жүріп жатыр десе де болады. Ал бұған дейін осы елдерге газ жеткізіп келген Австралия, АҚШ елдері қазір Еуропаға ауып кетті. Өйткені олар өнімге жоғарғы баға ұсынып отыр. Сарапшылардың салыстыруы бойынша Азия нарығынан Еуропа нарығы қазір шамамен 20 долларға қымбат. Сондықтан алдағы уақытта кейбір газ өндірушілер Азия елдерімен келісімді тоқтатып, кәрі құрлықпен сөз байласуы мүмкін. Мәселен, биыл 4 айда АҚШ өз газының 74%-ын кәрі құрлыққа сатты. Былтырғы жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 2 еседей көп. Енді астық нарығынан бірер ақпар, Ресейде бидай арзандап барады. Қазір көрші елде орақ науқаны қызу жүріп жатыр. Бұл мұнда егін біттік шықты, бірақ диқандардың көңілі көпті. Өйткені баға қолдай берсе, кеткен шығынды жаппай қалады деп алаңдайды. Сондықтан шаруалар Кремльге ұсыныс хат жазыпты. Яғни мемлекеттік қорға сатып алатын көлемді ұлғайтып, бидай экспортына баж салығын алып тастауды сұраған. Диқандардың айтуынша, баж салығы бидай құнын төмендетуге өз әсерін тигізіп отыр. Бірақ техника мен тыңайтқыш кейінгі 8 айда 1,5-3 есеге қымбаттаған. Ал бидай керісінше 18-20 рубльден 12-13 рубльге дейін арзандады. Егер шаруалар осы бағамен сатса, пайда таппақ түгілі тақырға отырамыз деп дабыл қағып отыр. Биліктен бидайдың ең төменгі шекті бағасы келісіне 15 рубльден арзандатпауды сұрады. Қазақстан валютасына шаққанда 110-115 теңге шамасында. Альп тауларының Германиядағы тау сілтемелерінде алып мұздықтар еріп жатыр. Осылай жалғаса берсе, тау басындағы қар 15 жылдан кейін мүлдем жойылып кетуі мүмкін. Бұған ыстық ауа райы әсер етіп жатыр. Сахара шөлінен желмен жеткен құм жағдайды одан бетер ушықтыра түскен. Құм басқан мұздықтар қарайып жылдам ери бастаған. Ғалымдардың айтуынша, Альп тауларындағы мұздықтардың еруін баяулату үшін ауаны ластауды тоқтату керек. Қырғызстанда жыл басынан бері тұрғын үйлердің бағасы 30%-ке өсті. Құрылыс материалдары, жұмыс құны қымбаттағанмен жаңа пәтерлерге де сұраныс бұрынғы қалпында қалды. Санкциялық шектеулер, құбылмалы валюта бағамы, жанармайдың қымбаттауы. Мұның бәрі құрылыс саласына жанама әсер етіп, құрылыс материалдарының қымбаттауына әкелді. Соңғы шарты жылда нарықта қажет тауарды тауып, керек мөлшерде сатып алып, елге әкелу қиындап кетті. Тіпті табылған күннің өзінде бағасы қымбат. Әсіресе Еуропа елдері өнімдерінің құны аспандап кеткен. Осы шығындарды ақтау үшін құрылыс компаниялары пәтер бағасын көтеруге мәжбүр. Здесь материал, который можно заменить. Кейбіреуін жергілікті немесе Ресей және Қазақстанда шығарылған материалдармен ауыстыруға болады. Алайда электроавтоматтар, сантехника секілді негізгі материалдарды ауыстыра алмаймыз, өйткені сапасы төмен. Бұл жағынан үнемдемейміз және еуропалық өнімді қолдануға тырысамыз. Алайда тура жол қазір жабылғандықтан Түркия мен өзге елдер арқылы тапсырыс жасап жеткізуге тура келіп тұр. Бішкекте жаңа үйлердің 1 шаршы метрі орта есеппен 850 доллар тұрады. Жыл басында 700-ден табуға болатын еді. Жаңа пәтерлер құрылыс материалдарының бағасы өскендіктен қымбаттаса, ескі үйлердің де бағасы шарықтап барады. Риэлторлардың айтуынша, жылжымайтын мүлік бүгінде қымбат инвестицияға айналған. Цены возросли. Өзге елдерге көшкісі келгендер пәтерлерін сатады, алайда онда да үйлер қымбат. Сондықтан баспанасын арзан сатудың мәнісі жоқ. Рубль бағамының өсуі де әсер етті. Пәтерлер бағасының арзандайтын түрі жоқ. Бағалардың өсуімен сом бағамының төмендеуі инфляцияны күшейтіп жіберді. Ұлттық банктің бұл жауынша жылдың аяғына ол 15,5%-ке дейін жетеді және тек 2024 жылға қарай 5-7%-ке дейін түседі. Бірақ ол үшін елде ғана емес, бүкіл әлемде экономикаға тұрақталуы қажет. Эфирден Арнез. Өңір жаңалықтарына ауыссақ, Түркістан облысында жиын-терім науқаны жүріп жатыр. Алдын ала болжам бойынша өңірде шитті мақтаның бағасы 400 теңгеге бағаланады деп күтілуде. Ауыл шаруашылығы саласындағы жұмыстар барысы мен өзекті мәселелер Түркістан облысының әкімі Өмірзақ Шөкеевтің төрағалығымен өткен апталық мәжілісте талқыланды. Өңір басшысы жиын-терім кезінде жұмыстарды сапалы атқарып, шаруаларға қолдау көрсетуді тапсырды. Алдымен жиында облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының басшысы Тұрғанбек Оспанов баяндама жасады. Сөзінше, биыл облыста мақта дақылы 126-та 3000 гектарға егілген. Жалпы 345 000 тонна шитті мақта жиналып, өткен жылғы көрсеткіштен артады деп жоспарланып отыр. Мақта бағасы биыл 400 теңге көлемінде болады деп күтілуде. Ал өткен жылы бір келесінің бағасы 320-380 теңге аралығында болған. Биыл ауыл шаруашылығы дақылдары 859-ді 9000
мың гектарға орналастырылып, өткен жылмен салыстырғанда 14-те 4 мың гектарға артып отыр. Оның ішінде дәнді дақылдар 313 мың гектарға егілсе, көкөніс, бақша, картоп 119-да 4 мың гектарға егілген. Ал енді бүгінгі күнге 254 мың гектарға егілген астық ору науқаны толығымен бітті. Гектар түсімдігі 19 центнерден келіп отыр. Өткен жылдан 8-7 гектарға центнерге артып, 480 мың тонна өнім жиналды бүгінгі мен. Өткен жылмен салыстырғанда 210 мың тоннаға артып отыр. Биыл өңірде ауыл шаруашылығы саласында көрсеткіш жоғары, жетістіктер жылы болып тұр дейді өңір басшысы. Енді Өмірзақ Естайұлы осы жетістікке жету жолын үйрету үшін шаруаларды жинап, семинар өткізу керектігін тілге тиек етті. Алқалы жиында ол егістік басына апарып, техникалар мен технологияларды көрсету арқылы жұртшылықты ауыл шаруашылығына қызықтыра алатынын да айтты. Бір семинар өткізу керек шығар мынау көкөніске байланысты, бидайға байланысты. Семинар болмаса болмайды. Әр жылы жаңа тәжірибені біз көрсетуіміз керек, үйретуіміз керек. Жаңағы шаруаларды әкеліп, биыл жетістіктерін жылы ауыл шаруасы. Сол жетістіктер қалай жетті, қалай істеді, соны көрсетуіміз керек. Бір-бірімізбен бөлісуіміз керек шаруалар. Ол отырып алып доклад жасағаннан ешкім ештеңе үйренбейді. Ана жерге барып, полеға барып қараса, техниканы қандай техникалар пайдаланып жатқанын, қандай суғару әдістерін пайдаланып жатқан, соны кешегі көрдіңіздер, анау тегістеу мәселесі. Жетісайда көрдік қой біз қалай жасап жатқан. Тегістеу мәселесі. Тегістеудің арқасында қандай қаншаға өсіп жатқан өнімін. Соның бәрін көрсетуіміз керек біз. Облыс әкімінің тапсырмасымен жүзеге асырылып жатқан бір алқаптан жылына 2-3 өнім алу жобасы бойынша биыл 8-де 4 мың гектарда 3 мың жоба іске асырылды. Бірінші, екінші өнімнен 230 мың тонна көкөніс өнімі жиналып, жұмыстар жалғасуда. Ал жылыжайлар есебінен 118 мың тонна өнім өндірілген. Жалпы биыл мемлекет тарапынан күзгі жиын терім жұмыстарына 48 мың тонна жанар жағармай бөлініп, агроқұрылымдарға литрі 200-202 теңгеден беріліп жатыр. Бұл нарықтық бағадан 15-20% дейін төмен. 522 түрлі минералды тыңайтқыштардың құнын 50% субсидиялауға бюджеттен қаржы да бөлінді. Осы кезде Түркістан облысы мен оның орталығында атмосфералық ауаның ластануы 65%-ға төмендегені туралы ақпар тарады. Мамандар мұны 4 жылда жасалған ауқымды жұмыстың нәтижесі деп біледі. Көгалдандыру, газдандыру, күннен қуат алатын электр станцияларының көбеюі мен өңірдегі орман алқабының артуы нәтижесінде Түркістан облысында жалпы экологиялық ахуалдың жақсарғаны ғылыми түрде дәлелденіпті. Өңірде Жасыл Қазақстан ұлттық жобасы аясында таза Қазақстан, үнемді Қазақстан, табиғат және экология болашағы секілді 4 бағытта жұмыстар атқарылуда. Ауқымды жұмыс нәтижесі Түркістан облысының әкімі Өмірзақ Шөкеевтің төрағалығымен өткен апталық аппарат отырысында баяндалды. Атап айтқанда Түркістан магистраль каналы күрделі жөндеуден өтті. Кеңсай, Қосқорған, Шағажайы, Ескек есу каналдары, Сырдария өзенінің машиналық тазалау саласы, Сарқырама су қоймасының жобасы. Бұл жобалардың бәрі іске асқан жағдайда өзіңізге белгілі кепілді ағын судың Түркістан қаласының аймағын, Түркістан қаласын толығымен қамтамасыз етеді. Облысымызда аумағында энергия үнемдеу, энергия тиімділігін арттыру бағытында бірқатар жұмыстар жүргізілуде. Табиғи ресурстар және табиғат пайдаланудың реттеу басқармасы басшысы Қайрат Әбдуәлиевтің баяндауынша, атмосфералық ауа сапасын жақсарту мақсатында жоспарға сәйкес 5 жыл көлемінде 1000 гектар жерге 1,1 миллион ағаш көшеттері отырғызылды. Облыста 831 елді мекеннің 55%-ға жуығы табиғи газбен қамтамасыз етілсе, жыл соңымен 9 нысанның құрылысы аяқталып, 467 елді мекенге табиғи газ қосу жоспарлануда. Сондай ақ облыс аумағында энергия үнемдеу және энергия тиімділігін арттыру бағыттарында бірқатар жұмыстар жүргізілуде. Ал Түркістан қаласында ағын су тапшылығын шешу үшін ірі су нысандарының құрылыстары жүргізіліп, қосымша 248-де 8 миллион текше метр ағын су жеткізіледі. Жағымды жаңалық, түркістандықтарды баратын демалыс орын саны артты. Бұл жолы Киелі шаһарда ұзындығы 67 метрлік бассейні бар ашық аспан аясындағы демалыс орталығы ашылды. Ашық аспан Бекзат Саттарханов даңғылы бойындағы 11 гектар жерге жайғасқан. Нысанның ашылу салтанатына өңір басшысы Өмірзақ Шөкеев арнайы қатысып, тұрғындарды қуанышымен құттықтады.
Жаз узакка созулатын Түркістан қаласы үшін бұл нысан аса маңызды. Пандемия кезінде салынып, ашылуы кейінге қалдырылған аумақ сенімгерлік басқаруға берілді. Аталған нысан балалар жылында балаларға үлкен сыйлық болып отыр. Желік саябақта орналасқан ашық аспан демалыс аумағының ашылуына жиналғандар көп болды. Арнайы бассейнге шомылуға келгендердің дені балалар. Бүгін Ашық Аспан паркіне келдік. Бұл жер бізге өте қатты ұнады. Бұл жерде өте қызықты, әрі әдемі, табиғаты да өте керемет. Осы бассейн ашылғаны қуаныштымын. Осылай көп-көп ашыла берсін. Достарымызбен келіп, жүзуге келген едік. Ұнады, жақсы. Жаңа оқу жылына қарсы Түркістанда балаларға арналған бірқатар нысан ашылуда. Бұл балалар жылында балаларға жасалған тартудың бірі болып отыр. Демалыс орнында инвесторлар тарапынан дәмханалар, мейрамханалар салынады. Бұл жаңа жұмыс орындарын құруға мүмкіндік береді, дейді өңір басшысы. Жалпы су тапшып жүрді. Сондықтан бәрін біз жаңа қолдан жасап, балалардың жаңағы жалпы тұрғындардың сол демалу сондай демалу мүмкіндігін беріп жатырмыз. Жақын арада мына Шаға деген жерде үлкен жаңағы жағажай ашылды. Өздеріңіз білесіздер, ол жерде 4 миллион куб су жиналатын жағажай. Күніне қазір 200-300 келушілер барып демалып жатыр. Мына жерде Грибной канал дейміз, ескек есу каналы. Оның да бір жағы сондай жағажай болады. Соның бір жағында мына әкімшілік орталықта үлкен көл салынып жатыр. Ол жерде де демалатын жағдай болады. Бірінші тұңғыш президентіміздің паркі ашылды. Онда да жаңағыдай үлкен көл жасадық. Келешекте әр кварталда осындай кішігірім көл ашамыз деген сондай ниетіміз бар, жоспарымыз бар. Демалыс аймағында балалар мен ересектерге арналған фильтрациясы бар бассейндер мен фудкорт орналасқан. Тереңдігі 1,5 метрлік монолитті бассейні бір мезгілде 200 адамды қабылдай алады. Балалар бассейнінің тереңдігі 80 сантиметрді құрайды. Бассейн судың тұрақты тазалығын қамтамасыз ететін тазалау сүзгілерімен жабдықталған. Осы кезде сыр диқандары да егінге орақ салуды бастады. Алы жаздай аты жағалап, маңдайы күнге, табаны құмға күйген егінші қауым еселі еңбегін есебін алар кезге де жетті. Осы және өзге де ақпарлар жөнінде толығырақ алдағы Қазақстан жаңалықтар топтамасында арнада қалыңыз. Жетісайлық диқандардың жүзімі елімізде жоғарғы сұранысқа ие. Бұл аудан шаруалары 448 гектар жерге жүзім егіп, одан 5000 тоннаға жуық өнім алуды жоспарлап отыр. Диқандар дайын өнімді қайда өткізіп жатты? Бұл нарықтағы жүзім бағасы қанша? Жалпы өңірде жүзім теру науқаны қалай жүріп жатыр? Жетісай мақтаны ғана емес, жеміс-жидек пен жүзімнің де отаны саналады. Абай ауылындағы мына шаруашылық 5 жылдан бері жүзім өсірумен айналысады. Қазір мұндағы 7 гектар жерде жүзімнің жергілікті 2 сұрпы жайқалып жеміс берді. Жүзімді жинаудың да өз тәртібі бар, тәтті екенде барлығын бірдей кесе беруге болмайды. Арасындағы піскендерін таңдап құрғау керек. Бір топ ағаш 15-25 келіге дейін өнім береді. Біреуіміз қырқамыз, біреуіміз тасиміз. Әр бір пара 300-400 килограмдан тасиды. 3-4 сағаттың ішінде. Мынандай әдемі-әдемі жүзімдерді саламыз. Сағат 10-11-ге дейін бір газель жібереміз, 2,5-3 тонна. Күніне 6000 теңгеден төлейді. Осының арқасынан балашағамыздың күніміз көреді. Жалдамалы жұмысшылар піскен өнімді шелекпен бір орынға жинайды. Оны қыздар іріктеп қорапқа салады. Айтуларынша әр қорапқа шамамен 7-8 келі жүзім кетеді. Сосын оны күні сымай тұрып, арнайы көлікпен базарға жөнелтеді. Продаем сейчас в данный момент отгружаем в Чимкент. Дайын өнімді Шымкент қаласындағы базарларға өткіземіз. Олар бізден келісін 225-300 теңгеден көтерме бағамен сатып алады. Бағаның төмен болуының бір себебі мұнда Өзбекстан, Қырғызстан, Тәжікстаннан жүзім көп келеді. Сондықтан арасында Нұрсұлтан, Қарағанды қалаларына жібереміз. Ол жақта баға жақсы. Ресейге шығарсақ дегенде ойымыз бар. Диқан бел жүзім жақсы салғанын айтады. Әр гектардан 10 тоннадан өнім алуды жоспарлап отыр. Жалпы Жетісай ауданында 448 гектар аумаққа жүзімнің Аркадия, Лидия, Байқоңыр, Анюта, Велес, Кадрянка, Академик Дубовский сынды 9 сұрпа егілген. Көбі тамшылатып суару әдісін қолданады. Ол дақылдардан да қазіргі таңда өнім жинау науқаны жүргізіліп жатыр. Яғни бүгінгі келетін болсақ, қазіргі таңда 1000 тоннадан астам өнім жиналды. Яғни бұл жүзім дақылдарынан алынған өнімдер өзіміздің мынау
Астана, Алматы, Шымкент қалаларына барып базарларында сатылуда. Базарда баға тұрақты дейді мамандар. Қазір Шымкент пен Түркістан базарларында жүзімнің келісі 450-500 теңге аралығында саудаланып жатыр. Ал өз үйінің ауласына еккен кей тұрғындар 300-350 теңгені қанағат тұтуда. Сыр диқандары егінге орақ салды. Ала жаздай аты жағылап маңдайы күнге табаны құмға күйген егінші қауым еселі еңбектің есебін алар кезге де жетті деп хабарлайды. Хабар 24 облыста 188 мың гектарға егін егілсе, соның 80 мыңға жуығы күріштің үлесінде. Аймақта өнімділікті көбейту мақсатында егіс алқаптарына 100% жоғарғы репродукциялы тұқым себіледі. Сыр диқандары өнімді күзге жауын шашынға қалдырмай, науқанды 10 қазанда аяқтауды жоспарлап отыр. Алғашқы орын Сырдария ауданындағы Ақжарма ауылының еңбекшілері шығып отыр. 1300 гектар алқапқа дән сепкен диқанда тіршілік нәрін жетпегісін канал төміндегі суды сарқып тартатын құрылға пайдаланудың арқасында егістігін аман алып қалды. Енді шаруалар әртараптандыру бағытындағы жобаларда көңіл бөлмек. Мына экологиямызға байланысты бізден жеміз тұзданып кетеді. Біз лекпей қойсақ, уже мына суазыққа байланысты көп жеміз мына айналымнан шығып қалу жағдайында тұр. Сондықтан осы жүгерін әкеп Басқа да пайдалы дақылдарды да әкеп, со айналымға мына шықпаудың амалдарын жасап жатқан жағдайымыз бар. Енді біз жоңышқамен мүмкін емес онымен шығып кету. Сондықтан жүгері, соя, мақсары деген сияқты басқа суды аз қажет ететін мүмкіндік болып жатса қызылша егіп, бонтта қазір егіп атқан жігіттер бар. Аймақ ақ күріштің астанасы екені әркімге аян. Өнімнің 90% өңірде өңдіріледі. Әйтсе де, осы салада күрмеу қиын күрделі мәселеде жеткілікті. Біріншіден, егістікті суару мәселесі өзекті. Су мамандардың жыл сайынғы болжама көңілге медеу болмай тұр. Сондықтан су тапшылығы жағдайында күріш шаруашылығын аудан әрі дамыту үшін өңірде арнайы бағдарлама қабылдану қажет. Жалпы сыр еңбекшілерінің арқасында Қазақстан халқы толықтай тұтынатын көлемін өндіретін күріш жағынан ешкімге тәуелді емес мемлекет саналады. Биылда ел қамбасына 210-220 мың тоннадай өнім құйылады деп көтіліп отыр. Соның 160 мың тоннасы ішкі нарықта қамтыса, қалғаны экспортталып қазынаны ақшалай толтырмақ. Абай облысы Аягөз ауданындағы 10 ауылдың тұрғыны интернеттің игілігін көре алмай келеді. Бұл елде мекендерде ұялы телефон байланысы да нашар деп хабарлайды Хабар 24. Интернеттің баяулығы әсіресе халықпен тікелей жұмыс істейтін мемлекеттік қызметшілер мен дәрігерлерге қиын соғып отыр. Ауыл әкімдігі мәселені айтып, байланыс операторларына хат жаза-жаза шаршаған, ал аудан әкімдігі мамандары интернет мәселесі келесі жылы шешімін табады деп отыр. Бұл Аягөз ауданының Ақши, Сарыарқа, Қарағаш, Тарбағатай ауылдарындағы күнделікті көрініс. Еңбектеген баладан еңкейген Ихарияға дейін интернетке кіру үшін әкімдікке келіп қаздай тізіліп отырады. Салып беріңдерші мына адамды бәлен неге деп. Хирургқа бәленге төленге салып берші деп әзір біреуге айтқызып салғызамыз. Қағаз жұмыстарын осы конторға келіп осындағы интернетке істейміз. Бұның өзі де кейде дұрыс істемей қалады. Интернеттің жаңағы жылдамдығы мүлде аздығына байланысты бізде клиенттердің көбісі кетіп қалуға мәжбүр болады. Жаңағы ол кісілерді бір кісінің өзін, мысалы таңертең бізде бүгін пенсия басталды, бір кісінің өзін жарты сағаттан артық обслуживать еттік. Интернеттің төмендігінен скоростың. Сондықтан клиенттер Аягөзден барып алуға мәжбүр болады. Ауыл тұрғындары ғана емес, сырттан жұмыс бабымен келген адамдар да интернеттің зардабын тартып ақ. Өткені әкімдік ғимаратында ғаламтор тек жұмыс күндері ғана қолжетімді. Ауылға практика өтуге келгенбіз. Тек мына жақта Wi-Fi мен интернет жоқ екенін білген жоқпыз. Геологтарға отчеттер мен кейбір фото суреттерді жіберу керек. Біз олар жібере алмаймыз, өйткені интернет тек акиматта ғана бар. Округтің ішінде 5 ауылдық округінде мобильдік интернеттің байланысы дұрыс жұмыс істемей тұр. Оған шешу мақсатында біздің бөлімімізбен Қазақстанда жобалық сметалық құжаттама антенна мачталық құрылғыларды орнату жұмыстары жүргізіліп жатыр. Алла бұйырса, қыркүйек айында жаңағы жобалық сметалық құжаттамасын сараптамадан өткізіп, 23 жылға өтінім берілеміз. Жалпы өңірде Тарбағатай секілді өркениет көшінен қалып, байланыс аясынан тыс жерде отырған ауылдар аз емес. Шығыс Қазақстан облыстық цифрландыру басқармасының мәліметінше 244 елді мекенде мүлдем интернет жоқ. Өкініштісі, бұл ауылдар салалық министрлік пен байланыс операторларының бағдарламасына да енбей қалған.
Эфирде қорытынды жаңалықтар. Алтынға бергісіз Алаша 3-ші мегаполисте Алаша этнофестивалі басталды. 2 күнге созылатын игі шара аясында дәстүрлі қолөнер дәріптелді. Фестивальге еліміздің әр өңірінен келген 10-ға жуық қолөнер шебері қатысып, шеберлік сабақ өткізді. Алаша оқудың қыр-сырымен бөлісті. Алдағы уақытта ұлттық құндылықты дәріптейтін тоқыма өнерін дамытуға арналған жобада қолға алынбақ. Ханға бергісіз қараша бар, кілемге бергісіз алаша бар. Бағзы заманнан келе жатқан ұлттық құндылығымыз алаша тоқу өнерін дамытып жүрген шеберлердің қатары бүгінде саусақпен санарлықтай. Алтынға бергісіз алаша атты этнофестивальге қатысып жатқан қол өнер шеберінің бірі Мадина Ахметова. Алтын қолды шебер бүгінде ұмыт болып бара жатқан алаша тоқу өнерін қайта жаңғыртып, дамытуға өз үлесін қосып жүр. Елге танымал өнерлі Білісбековтер отбасының келіні ұмыт бола бастаған қол өнермен Жаниясымен бірге айналысып жатқанын айтады. Мен өзім өнерлі отбасыға келін болып түстім. Ол жерде жаңағы өнер адамдарының барлығы, әр қайсының өзінің мамандығы бар. Суреттен, кілемнен, жаңағы тері өңдеуден барлық мамандықты бірге алып келе жатырмыз. Сонымен қатар киіз басу өнері, кілем тоқу өнері, алаша тоқу өнері барлығын қазір бірге алып жасап жүрміз. Дәстүр орталығының бастауымен алаша фестивалі болып жатыр. Бүкіл Қазақстаннан шеберлер жиналып, басымыз қосылып, осы өзіміздің ұмыт болып келе жатқан алаша өнерін бүкіл халыққа көрсету мақсатында жасалып отырған фестиваль. Этнофестиваль еліміз бойынша алғаш рет 3-ші мегаполисте өткізіліп отыр. 2 күнге созылатын шараны қалалық әдет-ғұрып және салт-дәстүр орталығының ұжымы ұйымдастыруда. Дәстүрлі қолөнерді дәріптейтін шараға елдің әр өңірінен келген 10-ға жуық шебер қатысты. Алғашқы күні олар қала тұрғындарына шеберлік сабақ өтіп, өзара тәжірибе алмасты. Бірінші күні бізде яғни түгел бүкіл тоқымашылар шеберлік сағат көрсетеді. Ертең олар тоқу стилінің жаңағы әдіс тәсілдерін баяндау мақсатында бізде семинар өтеді. Бүкіл қатысушылар өздерінің ойларын бөліседі. Соңында біздің салт-дәстүр орталығына арналған алаша фестивалінің естелік әрбір тоқымашының қолындағы бұйымдарды біз 2022 алаша фестивалі дегізіп жаздырып, бұл кісілердің сый-сияпаты біздің салт-дәстүр орталығының төрінде ілінетін алаша Енді елде қол өнер шеберлерін қолдау шарасы қолға алынбақ, әсіресе ұмыт бола бастаған тоқыма өнерін қайта жаңғырту үшін министрлікке арнайы грант бөлу туралы ұсыныс та жолданыпты. Қол өнер мәселесі бойынша өзінің арнайы одағы бар. Өткенде осы ақпарат қосымша мәдениет және спорт министрі келген кезде де атап өтті. Келесі жылдан бастап осы бағыт бойынша арнайы белгілі гранттар бөліне отырып, осы бағыттарда жұмысты күшейтетін боламыз. Биыл да енді бұл тек қана бізде бастамасы, келесі жылға Құдай қаласа қаржы сұрай отырып, депутаттар қолдаған жағдайда ауқымын кеңейтсек деген жоспарымыз бар. Шеберлер қолынан шыққан жауһар туындылар да қазақтың салт-дәстүрі мен мәдени құндылықтары үйлесім тапқан. Қол өнер шебері алашаның түріне байланысты оны тоқуға шамамен бір күн мен бір ай уақыт кететінін айтады. Қуантатын жайт, қолданбалы қол өнердің осы түріне қыз-келіншектер тарапынан қызығушылық арта түскен. Тіпті Түркия шеберлері де қазақтың алаша тоқу технологиясын меңгеруге ынталы екен. Өрнекті жүгіріп тарту дегеніміз осы мінекей. Қанкей? Жүгіріп. Ал жүгіріп көрсетіңіздер, қызық болсын. Азиза Амадияр, Владимир Соколов, Нарньюз. Жалғастырамыз. Қарапайым асқабақты түрлі түсті бояудың көмегімен өнер туындысын айналдырған қылқалам шеберін көргеніңіз бар ма? Алматылық Үміт Жұбанышева осы бағытта тер төгіп жүрген еліміздегі жалғыз кәсіби суретші. Бүгінде оның қорында 70-тен аса асқабаққа салынған картинасы бар. Олардың көпшілігі ауыл тақырыбын өзектеткен. Мәселен, арық жағасында картинасында кір жуып отырған келіндерді бейнелесе, киіз үй туындысында ауылдың мамыражай тіршілігін көрсеткен. Көбіне бала кезде көз алдында қалған бейнелерді асқабаққа түсіремін дейді ол. Ерекше өнерді жанына серік еткен Үміт Жұбанышева өзінің жеке көрмесіне дайындық үстінде. Картонда жұмыс істедім, холста жұмыс істедім. Содан бір күні не байқап қалдым, бір балалар доп ойнап жатыр екен. Бірақ доп емес, топтары бір түрлі қисық, топқа ұқсамайды. Содан алып қарасам, бұл тастай бір не екен, жаңағы зат екен. Содан тазалап, үйге кеп тазалаған кезде енді ғажап өңдері. Бір керемет ою сияқты дақтар шығады. Содан мен оған сула гуашь бояумен салдым, темперамен салдым, ол тұрмайды екен.
ана жатпайды экен да. Сөйтип энди майлы боёй мен саган кезде энди гажап дүниелер чыга баштады. Содан бери мен осы мен тасқабақты өте жақсы көріп қалдым. Бүгінге осы жақыныңызға жанашыр болуды әдетке айналдырған шығарылым толық нұсқасын YouTube каналымыздан және Instagram желісіндегі ресми парақшамыздан көріп, NATO сайтынан оқып біліңіз. Ал мен өздеріңізге ертеңге дейін қош айтсам, аман сау жүздескенше.